Қазақ күресінен Қазақстан барысы турнирі бүгінде дәстүрлі жарыстың біріне айналды. Биыл да оған іріктеу жарыстары алдымен аудандар мен қалаларда басталды. Одан өзіміздің шаһарымызда шет қалмай, екібастұз барысы жарысын өткізді. Бүгінгі жарысқа қатысқан спортшыларға бар қайратын салып, күшін біріктіріп көрсетіп, алға жеңіске жетуге тілектестім. Сіздерге сәттілік тілеймін. Бүгінгі күресте Barsha jinagan tajribangizni, biliklaringizni, kuchingizni ko'rsatuvga nasib etsin. Al endi ko'rinib qolsa, o'zi kurashlarni ko'rib, yozadan yaxshi asar olib kelgansiz. Hurmatli jinoyatchilar, o'zi men Ekvastos Barsa reaktiv turnir ochib deb jarayonlar. Одан басқа жарысқа қатысушылар өздерінің игі тілектерін қаламыздағы Қазақ күресі федерациясының президенті орынбасары Алиев, жекпе-жектен Номад ММА жобасы бойынша әлем чемпионы Алтынбек Ысқақов білдірсе, қаламыздың құрметті азаматы өзінің батасын өлеңмен берді. Күрес деген жекпе-жек сонысы мен дейді. Ежелгі сайыс өзін қазақтан қалған күресін. Өмірдің күрес екенін күресіп қана білесің. Берейін ата мынадай жүрімдер көрмей жылымға ұтыла алмай. Жықсам жасыма, жықсам мақтанып тасыма, жығылсам жер көтереді, жықсам ел көтереді. Күресінде мән болсын, сайысында сән болсын. Рухтары мықты болып, дұшпандарын таң болсын. Болған жолақтай күшті жүректі болыңдар. Құшатасы қажым қандай білетті болыңдар. Бәріне келімге жеңеменге жаттығып, бәріне тілен денсаулық пен сәтті. Жарыстың өзінде қатысушылар 55, 60, 66, 74, 82 және 90 келі салмақ дәрежелерінде бақ сынасты. Жалпы олардың барлығында 50-ге тарта Екібастұз қаласы мен ауыл аймақтан балуандар көресіп, жеңімпаздар мен жүлдегерлерді анықтады. Және Дінмұхаммед Қасікен, Мақсат Еркебұланов, Ілияс Шәкәр, Сұлтан Жұмабек, Әбдіжаппар Ахметов, Әлібек Махметовтер өз салмақтарында чемпион атанды. 82 салмақта күресіп, десе де Рамазан айы болса да, оңайға түспеді, бірінші орын алу. Алла мейіріммен жеңіске жеттік. Дайындықтың арқасы болсын бәрі. Жаттықтырушым Болатов Сәрсенбайға. Ал енді облыстық павлодар барысына жолдама беретін абсолютті салмақта күресуге 8 балуан қатысуға тілек білдірген. Олар жеребе тартып өздерінің қай топта күресетінін анықтады. Одан кейін белдесулер де басталды. Алдын ала фаворитіміз Әділет Нұрпейісов еді, іс жүзінде де солай болды. Ол қарсылас шыдатпай, Екібастұз барысы атағын және 100 мың теңге ақшалай сыйлықты жеңіп алды. Екінші орынға қол жеткізген Әлібек Махамбетов Екібастұз арланы атағын алып, және 70 мың теңге ақшалай сыйлықты қоржынына салды. Ал Ислам Махамбетов үшінші орынға тұрақтап, Екібастұз сұңқар атанып, және 40 мың теңге ақшалай сыйлықты қанжығалады. Осы үш балуан Екібастұздың намысын павлодар барысы Қазақ күресін облыстық іріктеу жарысында қорғайтын болады. Ол жарыс мамыр айының 10-11 болады деп күтілуде. Сондықтан жеңімпаздарымыз, жүлдегерлерімізді құттықтаймыз және облыстық жарыста сәттілік тілейміз.